дертке қарсы барлығымыз бірге күресуіміз керек. Ол үшін Қазақстан Республикасы мемлекетінің қаулысы бар. Сол қаулыға байланысты карантин жарияланып отыр. Ол үшін көп жұмыс түрлері атқарылып жатыр. Темір жолымыз болсын, әуе ұшақтары болсын тоқтатылып, шетелдермен қарым-қатынас та доғарылып жатыр. Енді бұл осы бүгінгі күннің талабы шынын айтса. Сондықтан да бүгінгі күні сол қаулыға байланысты Алматы қаласының әкімшілігінің шешіміне байланысты біз өз шаңырағымызда болуымыз керек. Отағасы ретінде шаңырақ әулет бар деген сияқты көп сапарда жүреміз. Бір жағынан сол кәсіпкерлік болса, екінші жағынан спорт саласына байланысты. Бүгінгі күні біздің спортшыларымыз да олимпиадаға, жазғы олимпиада ойындарына дайындығын тоқтатып, қазір барлығы өз үйіне кетіп отыр осында. Әрине, бізге жаттықтырушыларға, басшыларға спортшылардың әр қашанда жаттығуда жүргені дұрыс болатын еді. Бірақ та бүгінгі күні сол спорт кешендері жабылып, барлықтары өз үйлерінде отыр. Ол бүгінгі күні осылай болып тұрса, ертең ол келеді, түзелуі мүмкін.